Ал ағайындар, ассалаумағалейкум. Бізде жұмысымыз біршама өзгерістер орнатылды. Осы видеоны осыған дейін түсірген болатынмын. Сол видеоны көрмес бұрын подписка жасап, лайк басып қойыңыздар ағайындар. Ал бізде ролик. Ал қайырлы күн баршаға. Бізде жұмыс барысы. Навесті ұзартқалы жатырмын. Мына жерде бастап қойдым. Жерге уже орнаттық. Енді мына листіні кесіп үстіне шұрттайтын боламыз. Міне навесімізді бітірдік. Құдай қаласа ары қарай қалған жұмыстар жүруде. Бізде 25 труба кетті бұлай қарай. Мына жерге насосты қойдық. Бұрынғы агелдің орны бар екен осы жерде. Одан кейін дальше бұлай қарай кетеді. Андағы жерге бачок қойылады. Қазылады. Осы жерге бачок қойылады. Сырттан көшеден келіп тұрған су міне осы жерде тұр. Осы жерден поплавлог арқылы қоятын боламыз. Аварийный жағдайда керек болады насосды. Сол үшін былай қарай бөлек қойдық. Сол үшін бір нәрсе айтатын нәрсе тағы да. Тартатыннан бастап үйге кіргенше 25-ті қойылған дұрыс болады. Насосға күш түспейді. Давлениесі. Үйдің давлениесі су нормальный болады сол кезде. Лажы болса 25 қоя беріңіздер. Мына жерде насосымыз. Шимбай насосы. Осы насосты көптен бері пайдаланамыз. Жақсы насос. 370-тік. Мына үйге средний осы қоятынымыз негізі 500-тік тұғын. Үйдің судың нормальный бар, давлениесінің барлығы. Мынау да 1-2 жетеді шағын үйге. Қазір осы насосты жалғап, пока арықты жауып тастауымыз керек. Өйткені мына жерден өткеліміз бөгеттік болып қалды. Жерде айта кететін болсам, вакуум насос қосарда ешқандай проблема жоқ. Төменнен өзі тартатын жағы болады судың, жоғары жағы подачасы болады шығаратын суды. Бұда 25-тік резво болады. 25-тік американка алсаңыз жетеді.
бачоктан тартатын жағы и мына үйге қарай айдайтын жағы насосының. Сол трубамен үйге қарай кіреді. İşe kırdı truba. Mына жерде бірінші қазір отметка беріп жатырмыз. Барлығын өлшеп, сол арғы бұрынғы жасалған стенадағыдай 26-да 9 қып жасаған екен размерді. Сол бойынша қайта жасайтын боламыз. Видеоны толық көріңіздер ағайындар. Видео ұнаса лайк басып, подписка жасап қойыңыздар. Алдағы уақытта толық нұсқасын шығаратын боламын. Қалған видеоларды салатын боламын.